Алматыда Хабар арнасының тапсырысы бойынша «Бөрі» атты телесериал түсірілуде. Криминалды драма жанрындағы бұл туындыға режиссер ұзақ дайындалғандығын айтады. Бұл жанрда өз рөлін алып шыға алатын нағыз мінезді жігіттерді іздедік және де таптық. 70-ден аса локацияда түсірілім жасауды жоспарлап отырмыз. Басты рөлде елімізге белгілі Асан Мәжит пен Әзиз Бейшеналиев сынды актерлар сомдайды. Сценарий бойынша басты рөлдегі Тимур Маратұлы жұбайымен мейрамханаға келеді. Мұнда оларға қастандық жасалып, әйелі көз жұмады. Осылайша тергеуші Тимур қастандық жасаған қылмыскерлерді іздейді. Басқа кейіпкерлерінен бөліп айтатын болсам, бұл алғашқы менің жағымды кейіпкерім екен. Өйткені бұрындары мені тек қана көрермен жағымсыз кейіпте ғана көрген болса, бұл жолы жағымды кейіпкер бірінші бөлімнен бастап әділдікті іздейтін. Яғни әрбір ісінен осы әділдікті байқауға болады. Сценарий авторлары Рүстем Омаров пен Марат Оралғазин сериалдың әр бөлімі шытырман оқиғаға толы дейді. Олар туынды көрермен көңілінен шығады деген сенімде. Альфред Хичкок айтпақшы, кино жақсы болу үшін үш нәрсе керек. Бірінші сценарий, екіншіден сценарий, үшіншіден сценарий. Сондықтан менің ойымша кезгілген сценарий жазған кезде оған әбден ден қойып уақыт бөлу керек. Бұл сценарийді біз жобалап 4.5 айдай жаздық. Сценарий жазылу барысында біз кастинг өткізген болатынбыз және де біздің ойымызда тұрған персонаждар, ойымыздағы олардың бет әлпеті, мінездемесі дәл осы кастингтің нәтижесіне дәлме-дәл келді. Сериалда өз қызметкерлерінің еңбегін шынайы бағалап, үнемі әділдік үшін күресіп жүретін генерал Әділет Даниярұлының рөлін белгілі актер Әзиз Бейшеналиев сомдайды. Ну, мы здесь сейчас. Қазіргі таңда біз өте қызықты телесериалдың түсірілімдеміз. Өзімнің сомдайтын бейнем сондай қиын емес. Дегенмен түсірілімге сценарийін оқыған сәтте бірден келісімді бердім. Тіпті соңғы бөлімдеріне қарай нағыз сатқынды табу өзіме де қызықты болды. Көрермендер көріп бағасын бере жатыр. «Бөрі» телесериалы 12 бөлімнен тұрады. Түсірілім тобының сөзіне сенсек, полиция қызметкерлерінің өмірі суреттелген картина осы жылдың күзінде көрерменге жол тартпақ.